Елімізде мал дәрігерлері тапшы. Оған басты себеп жалақының аздығы. Мәселен, бүгінде Ақмола облысында ветеринария саласында 32 маманның орны бос тұр. Алдағы жылдары ахуал мүлдем қиындауы мүмкін. Себебі мал дәрігерлерінің қатары жас мамандармен мүлде толығып жатқан жоқ. Тақырыпта Ермек Елберген тарқатады. Айтбай Нарбаев 30 жылдан астам мал дәрігері болып қызмет етеді. Жұмыс оңай емес дейді білікті маман. Қазіргі уақытта таңнан кешке дейін қора қопсыда жүруге келісетіндер кемде-кем. Айлық маңдай терді ақтамайды. Жалақы да бізде аздау. 90 мың теңге ақылады. Сол қолға тигенше сол 71 мың теңге кетеді. Ол енді отбасыларымызға қазір жалақы емес қой. Мал дәрігерлері ауылға қажетті мамандар, бірақ бұл мамандық дипломмен ауылға бағдарламасына енбеген. Сондықтан өңірлерге барып жұмыс істеймін деген жастардың баспана мәселесі шешілмеген. Жастар келе қоймайды, оларға пәтер берілмегесін, пәтерді жалдау өте ауыр, қымбаттау болады. Бурабай ауданы курорт аймақ болғасын, жастар келе қоймайды, диплом алады да, практика келеді да, бір-екі ай болады да, үйренеді. Мына қиын жұмысты, базда жұмысты таңертең ерте тұру. Оған көрінуге қоймайды. Бүгінде еліміздегі мал дәрігерлері өз жұмысын жүйелі атқарып келеді. Дегенмен маман тапшылығы төрт түліктің бойындағы дертті дер кезінде анықтап, малды қырғыннан аман алып қалуға мүмкіндік бермей отыр. Дәл қазіргі жағдайда өңірлерде сібір жарасы секілді қауіпті кеселдің оқтын бой көтеруі осының дәлелі дейді мамандар. Біз қазір бұл проблемаларды көтеріп отырмыз. Жалақсын көтеру жөнінде ауыл шаруашылығы министріне хат жаздық, что бірыңғай баға болсын, мысалы қан алуға 400 теңге, екпе жұмыстарына 200. Сонда біз мал дәрігерлерінің жалақысын көтеруге мүмкіндігіміз болады. Мал дәрігерлері әсіресе шалғай елді мекендерде тапшы. Бұл мәселе алдағы жылдары жаппай сипат алуы мүмкін. Себебі салада еңбек етіп жүргендердің көбі зейнет жасына жақындап қалды. Сондықтан өзгеріс қажет дейді мамандар. Ермек Елберген, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақмола облысынан.